менің және менің ұрпағымның барлық елге әмірші болуы әлекімдерге ұнамас сол үшін ашық әй ел затына қызған қызғаншақ па құахмды негесенбестік жасап құла түзде сарапқа салдыңыз. шыңғыс қаған қайғырғандай тұнжырып алды тұтам менің мұндай жетістікке жеткеніме анамның ақыл дес берді құлан ханымда ішіндегі ақылды сет, ғұмыры қысқа болды бұл әйел затына қызған қызғаншақтық күмәнданушылық емес әйелдің тәні таза болса жаны таза болмақ әрі арлы болса ақылды болмақ сол үшін құланды сынаған әулие ханым сізді туғанда қолына қан туған деседі осының жайы қалай болған шыңғыс қаған қатулана yeah елде солай айтады мен туғанда болған қариялардың сөздері астайды бірде туысқаным белгітейді өлтіріп келгенімде шешем де қайдан оңасың оң қолыңа қануыстап туып едің деп ұрысқан еді менің қан жоса жорықтарымды да осыған жоритындар табылады мен туғанда әкем ата жауымыз татардың екі бахадүрін тұтқындап үйге әкелген екен қариялардың айтуына қарағанда әкең бахадүр есуге құтты қонақ қонса құт болады деген осыау дұшпаным болса да мына екі баһадүр теміршің мен қарабұқаның жолы болды әйелім ұл тапты деп баласына дәстүр бойынша теміршің деп ат қойған деседі енді біреулері қарабұқаның басын алып ол үшін құрбандық шалған деседі шын өтірігім бір тәңірі білсін десе де қан шеңгелдеп туғанымен кісі қанымен құрбандық шалынып туғаныма жауынгер болып қандық қырғын жасағанымды телейді. кім қалай ойласа солай болар өздері білгей қария қасиетті қағаным Дін туралы не айтар нйтаенсіз шыңғыс қаған ойлана адамзат үшін бір жаратушы үші барын сезінеміз әр халық өзінше жалбарынар мен сол үшін хандық құрған астанамда үш ірі дін будда христиан ислам діндерін бірдей көрдім Сейнатын орындар салдырдым өзім бұтқа тамынудан аулақпын аспандағы тәңіріме сиынам исламдықтар да осылай көрінеді олардың да құдай аспанда сияқты сол үшін мұсылмандарды қастерлеп бір өлтірілген мұсылманның құнын басқадан артық белгілеген жайым бар бұл мұсылманшылыққа тартқандығым емес бірде кеңесші мұсылман сіз құдайдың құлы тәңірдің ұлысыз дегенім бар мүмкін тәңірден жоғары құдай тұра ма бір өздері білер қандай қылықтарды ұнатасыз қандайын жақтамайсыз шыңғыс қаған сатқындыққа жаным қас сол үшін халқын ханын сатқандардың басын алып отырдым ал адал адамдардың қамқоршы болғандардың қарымтасын қайтарып келдім Өмірдегі өкінішіңіз не болды? шыңғыс қаған қарауыта мұңайып кетті жошыны жанымдай жақсы көрші еморыма қаған етпек болғанымда шағатай таққа таласып жошыға тағыңды бергей отырсың ба біздің меркіттің қоқысығы билемек пе деп шаптығып ет. кейін жош екеуімізді бақталастыр араздастырып ақыры азғыруға көніп үлкен жошыны жастайынан құртқанымды кешірілмес қағанатыңыз жайлы ойыңыз шыңғыс қаған ажарланып алтын денем қалғыса да ардақты елім солмасын бүгін денем қажыса да бүкіл елім тозбасын алтын денем шаршаса шаршасын абзал елім дан бүкіл денем қиналса қиналсын бүкіл бүіледемекпін деді ұлы қаған сұрағы далған қария ұлы қағанға тәжім етті ал қаған екі қолын жайып жоғары қарап тәңіріне жалбарынғандай болды Soma.